Өткен демалыс күндері облыстағы өзен көлдерде төрт ақтөбелік суға кетіп қалған. 30 тамыз күні түнгі сағат 11-де Темір ауданы Бабатай ауылынан 7 шақырымда ағып жатқан Бабатай өзеніне шомылған 59 жастағы ер адам қайтыс болды. Оның мүрдесін жанында бірге шомылған таныстар алып шыққан. Екінші жағдай Хромтау ауданы Майтөбе ауылының маңындағы Ор өзенінде тіркелген. 4 кәмелетке толмаған бала УАЗ автокөлігімен аталған өзеннің жағасына демалады. Биікте тұрған көлік суға құлап, рөлде отырған жеткіншек су түбіне көлікпен бірге кетіп қалған. 3 бала аман қалған. Рейд іс-шаралары жүргізілуінен қарамастан, осы соңғы демалыс күндері 4 оқиға жағдайлары тіркеліп отыр. Оның ішінде айтатын болсақ, 3 ауданда, біреу Ақтөбе қаласында. Ақтөбе қаласында суға кеткен бала қасында шомылып жатқан адамдардың күштерімен құтқарылып, жедел түрде біздің қызметкерлері сол жерге барып, алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, құтқарылып қалды, бірақ қазір жағдайы ауыр, қазір больницада, реанимацияда жатыр. Сондай-ақ қалалықтардың сүйікті мекеніне айналған Заречный көпірінің астындағы Елек өзенінің сағасына шомылған ер адам суға кетіп қала жаздады. 20 жастағы жігіттің жағдайы ауыр. Кеше 5-тер шамасында суға шомылған оны тұңғиыққа батып бара жатқан жерінен құтқарушылар байқап қалады. Жігітке жағада алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Облыстық жедел жәрдем ауруханасына жеткізіледі. Қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Соңғы біз 2 күнде ауа райы осылай тұрақты ыстық болып тұрады. Біздің тұрғындар мен қонақтар су айдына, су маңайына барып суға түсушілер болатын болса, біз суға түспеуге ескертеміз, соған шақырамыз. Айта кетелік, 1 қыркүйектен бастап өңірдегі өзен көлдерде суға шомылу маусымы аяқталды. Төтенше жағдай қызметкерлері мен жергілікті полиция мамандары су маңдары мен жағажайларда рейд жүргізетін болады. Салынған тыйымға бағынбай суға түскендерге 5 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік.